Әрқашан топ қазақпен топта болу үшін жай ғана арнаға жазылып, қоңыраушаны басып кетсеңіз жеткілікті. Бүгінгі бейнеде біз сіз үшін әлемнің әртүрлі еліндегі ең әдемі, тартымды және көрікті қыздардың рейтингін жинадық. Сауалнамалық статистика бойынша қай елдің қыздары ең әдемі деп танылды? Бұл туралы біздің бейнемізден біле аласыздар. Жетінші орында Нидерланды. Голландиялық қыздардың орташа биіктігі шамамен 170 сантиметрді құрайды. Олардың көпшілігінде ақшыл шаштар мен нәзік фигуралары еркектерді қызықтырады. Сонымен қатар, голландиялық қыздар ерекше көрші халықтардың генетикасымен араласқан қасиеттеріне байланысты сыртқы келбеттерін ең нәзік, сүйкімді қылып көрсете алады. Осылайша, олар өз елін жетінші орынға шығарды. Алтыншы орында Италия. Егер сіз ыстық темпераменті бар қызды іздесеңіз, онда итальяндық қыздар сізге сәйкес келеді. Қазіргі уақытта олар макияж стиліндегі сән әлемінде жетекші орында. Итальяндық қыздар өздерін керемет талғампаздық ретінде біріктіреді. Мұндай құмарлықтың жануы нәтижесінде ер адамды өзіне тартады. Бұл итальяндық қыздардың сұлулығына генетикалық бейімділікке келетін болсақ, Моника Белуччидің және итальяндық әйел Диананың ең жарқын мысалдарын айта аламыз. Бесінші орында Венесуэла. Иә, Венесуэла халықаралық сұлулық байқауларда басқаларға қарағанда жиі жеңеді. Венесуэлалық қыздар өте жоғары және арықтау келген. Бұл оларды өте тартымды етеді. Бұл елде барлық әйелдер әдемі түр әлпетке ие. Көптеген адамдар латын американдық әйелдердің денелерін ең тартымды деп санайды. Бұл таңғаларлық емес. Венесуэла қыздары өздерінің сұлулығын жоғары қояды. Төртінші орын — бұл Түркия. Түркия әлемдегі ең әдемі қыздардың бірі тұратын бұл ел. Олардың фотогендік әдемі фигурасы мен бет әлпеті бар. Мұның бәрі олардың ұлылық бейнесінің арқасында. Тек түріктердің патшалары мен патшайымдармен байланысты фотогендік әдемі фигураларға ие және өзін керемет абыроймен ұстайды. Түрік қыздары өзіне ғашық бола алады. Бір қарағанда, олар қаншалықты жақсы тәрбиеленген, кішіпейіл, олар әлі күнге дейін сүйкімділігін береді. Сегуладен және ондағы мыңдаған қыздар бұған жақсы дәлел. Ресей біздің топта үшінші орын алады. Ресейлік әйелдер батыс және шығыс ерекшеліктердің үйлесімділігіне ие. Олар жоғары бойлы және керемет пропорциялар ретінде көрінеді. Бірақ сіз ресейліктердің сұлулығына көз жеткіңіз келсе, онда шетелдік адамдардың Ресейде орыс қызын алғысы келетінін көз жеткізсеңіз болады. Әлемдегі ең әдемі қыздардың ішінде бұл толығымен анықталған. Достар, сіз үшін қай елдің қыздары әдемі? Өз ойыңызды пікірге жазып кетіңіз. Бразилия біздің шыңымызда екінші орында. Көптігінің ойынша, таңғаларлық ештеңе жоқ. Бұл бүкіл әлемге белгілі бразилиялық сұлулық. Бразилия жыл сайын өтетін карнавалдарда өзімен керемет қойылыммен бүкіл әлемге танымал. Бразилиялық әйелдер сонымен қатар ерлерге құрметпен қарау дәстүр ұмтылысымен көзге түседі және сұлулық байқауларында бразилиялық қыздар жоғары деңгейде. Осылайша, олар біздің топ үштігімізге кіреді. Статистикалық сауалнама бойынша бірінші орында Украина. Ал украиндық пен ресейлік қыздардың ортақ тамыры болғанымен, бірақ украиндықтар бұл рейтингте көш бастап келеді. Украиндықтардың сұлулығын сөзбен жеткізу өте қиын. Тек украиндық қыздардың батыстық және еуропалық келбеті бар. Ол бүкіл тарих бойынша славян халықтарының ең жақсы қасиеттерін бойына сіңірді. Украин қыздары ер адамдарын өздерінің керемет сұлулығымен ғана емес, ерекше мінезімен де бір уақытта қамқор да, нәзік те ыстық бола алады. Достар, бұл видеодағы рейтингтер статистикалық сауалнамалармен жасалған. Дегенмен біз үшін қазақ қыздары әрдайым бірінші орында. Видео ұнады деген ойдамыз. Видео ұнаса, лайк басып, арнаға жазылып кетіңіз. Сіздермен бірге біз, Топ Қазақ. Топ Қазақпен әрдайым топта бол.